Наурызнама 10 күндік аясында елімізде алғаш рет «Ұлы дала дәмі» ұлттық жобасы өткізілді. Соған сәйкес балалар үйіне көп балалы және ерекше баласы бар отбасыларға ұлттық дәм мен тағамдарға толы тарту, еңбек адамдары мен ұлт зиялыларына сыбаға атты наурыз қоржыны тарту етілді. Толығырақ әріптесім баяндасын. Ұлттық киім киіп атқа қонған Қыдыр ата немересімен бірге Алматы облыстық нөмірі 1-ші балалар үйіне барды. Сосын ұл қыздарға ішіне ұлттық тағамдар салынған тарту қоржынын үлестірді. Балалар мәз мейрам. Бұл қоржын көше сыпырушы, алтын алқа иегері мен ерекше баланы жалғыз тәрбиелеп отырған анаға да берілді. Қыдыр ата келіп, балаларымды қуанышқа бөлеп деген не дейді? Жесірін қаңғыртпаған, жетімін жылатпаған қазақ екенімізді үнемі айтып жүремін ғой мен. Үнемі осы ризашылығымды айтып жүремін. Алла тағалам шүкірлігімізді айтқан сайын осылай балаларыма қуаныш келіп отыр. Өзім қуаныштымын. Ұлы дала дәмі ұлттық жобасы аясында Асанәлі Әшімов, Асылы Осман, Төрегелді Шарманов пен Қарлығаш Әбдікәрімова сынды ұлт зиялылары мен қоғам қайраткерлеріне де сый құрмет көрсетіліп, иықтарына шапан жабылды. Барлық қатысушыларға сыбаға қоржыны тарту етілді. Науырыз, науырыз деген бір жақсы ай. Бұл жылдың басы дегеніне мен сенем. Сырласу, бір-біріне рахмет айту, жүздесу дегендер. Мінекі оның үстіне мінекі құрба айт келіп жатыр мына. Барлығы бұл қазақ халқының мәдениеті жоғары. Ұлы деген сөздің өзінің мәні мағынасы зор. Мына ұлыстың ұлы күні деп мына ненің наурызды басталуында ұлыстың үні көр. Не дейді қазақ? Етте емес ниетте дейді, табақта емес қабақта дейді. Ал ұлы дала дәм тұзынан алып келіп маған татқызып отырғаныңыз, мына дархан даланың иесі қазағым әр уақытта әрбір қазақтың отбасы орда болсын. Ұлттық құндылықтарымызды жаңғыртуды мақсат еткен ұйымдастырушылар жобаны келесі жылы республика көлемінде өткізуді жоспарлап отыр. Біздің басты мақсатымыз да әз наурызды ең алдымен балалар аса күтетін мерекеге айналдыру. Біз бүгін балалар үйінде бір жағы қайырымдылық, бір жағы кішіге ізет көрсету мақсатында, бір жағы наурыздың шынайы түрде қандай болатынын сездіру үшін осындай акцияны ұйымдастырдық. Ол жердегі ең басты ерекшелік Қыдыр атаның болуы, сонымен қатар Қыдыр атаның немересі бақ баланың болуы. Олардың атпен келуі, аса таяғын ұстап алып келіп түсуі, балаларға өзінің қоржынын таратуы, бұның бәрі меніңше балаларға ерекше әсер етті. Биыл наурыз ел бойынша ерекше тойланып жатыр. Отандастарымыз үшін арнайы тақырып пен құндылықтарды арқау еткен 10 күнге арналған мерекелік шаралар өткізілуде. Сымбат Ғалымбекұлы, Думан Сүлейменов, Информбюро.